Кешакшы болсын эфирде Карашешеркеш өкмөттүү радиокомпаниядын ногай бөлүгүн беремиз соңку кабарлар. Республикамыздын башчысы Рашид Темрезов окутуушу насыхатчыдын жылын байрам кепте ашты. Икон халк аулунан Байысовлордун окутуушулук тукуму биздин халктын өктөмү. Амаль Керейтов Керу-Кавказдын федералдык округунун алдышылыгы боюнча эркин күрөштө биринчи орун алды. Республикамыздын 13 мектеби мына күндөрдө окуучуларга деп берилет алган яңы көлүктөр алдылар. Толук хабар биздин алдыдагы репортажда. Яңы автобуслар ескі өз ісілерін бітірген көліклерді аустырайықлар. Ярқыраған сары көліклер бізім телевидениядың алдында түзіліп салдыңанлар. Айтыбыз ба керек, республикадың бірнеше мектеблерінде бұға дейім көтірі автобус болмаған. Балаларға бұ икон сауға. Для нас сегодня большая радость, потому что мы получаем первый автобус для нашей школы. Бүгін бізде бек икон қуаныш. Біз бірінші кере автобус алып тұрмыз. Балалар мектепке дейін жол бойынша яяу жүретін еділер. Ол бек қауіпті зат. Ендігісі болса, біз балаларды түрлі экскурсияларға, музейлерге, театрларға әкетпе боламыз. Бек икон разылығымызды білдіреміз бұл сауға үшін. Вы знаете же, что у нас местность расположена поквартально, и дети ходили... Бізім ауыл таулы ерде орласқан. Соның үшін балалар мектепке ұзақ ерлерден келеді анедлер. Менім ойымша балалар да олардың ата-аналарды бұ амалға бек сүйінеклер. Ауыл ерлерінде балалар ян-яқтан мектепке яяу келедлер. Соның үшін мектеп автобуслар ең бастып, бізім балалардың яшаларын қауіпсіз етуге қаратылғанлар, деді өзінің сөзінде республикадың басшысы Рашид Темрезов. Мы сегодня видим, что вообще система образования за счет тех поручений, которые президент дал, и тех инициатив партии «Единая Россия», они значительно укрепляют и образовательную систему. Мы видим, что только за прошлый год мы 24 школы фактически построили. Там, понятно, что капитально отремонтировали, но это абсолютно новые школы, новые условия для детей. Яңы мектеп деп аталған федералық программа 2006 жылда басланған, ем 4 жылға созылмаға қаратылған еді. Ама оны яшауға ендірген Единая Россия партиядың әрекетшілері бұл программа бек керекті болғанын аңлап, программады тағы да 7 жылға ұзайтқандар. 7 жылдың ішінде бізім республика 190 яңы көліктермен әжетсізденген. Фарида Сидахметова, Ахмат Халкичев, Расул Бердиев, соң хабарлар. Яңы көлікті сосы күн Адилхал қауылының Уракчиев атлы мектептің коллективі де алды. Яңы автобуста 21 орын ол навигациямен әжетсізленген. Оның ішінде тахограф, дорбаларды салған да ерлер, отырғышылары да балаларға оңайлы болсын деп етілінген. Автобус 60 шақырым жүріспен барады, ескі ашық болса көлік ерінен қозғалмайды. Яңы автобус оқушыларға да ата-аналарға да икон қуаныш. Ауыл яшаушылары республикадың басшысына бұл сауға үшін икон разылықларын білдіреділер. Республикамыздың басшысы Рашид Темрезов мына күндерде Россия Федерациясының президенті Владимир Путиннің тоқтасымен келісті белгіленген оқытушы насихатшының жылын байрамшылау кепте ашты. Толық хабар бізім алдыдағы көрсетуде. Классика аңлары ең сыйлы кесіпке яшауларын бағыслаған адамдарды үкімет филармониядың ішінде естіледілер. Залда отырғандар бізім республикадың еңді айтулы оқытушылары, ем насихатшылары. Байрамға ұйылғандарға өздерінің құттықтау ем разылық сөздерін республикадың басшысы Рашид Темрезов айтты. Дорогие педагоги, будущее страны и Карачаево-Черкесии в ваших руках. Убежден, что вместе с молодыми и опытными педагогами, родительским сообществом мы добьемся того, чтобы наши дети выросли хорошо образованными, конкурентоспособными, успешными людьми, настоящими патриотами и достойными гражданами Российской Федерации. В свою очередь мы сделаем все возможное, чтобы вы работали на современном оборудовании, в комфортных условиях, получали достойную оплату труда.
В день торжественного открытия года педагога и наставника в нашей республике примите от меня самые искренние пожелания счастья, благополучия, вдохновения, успехов профессиональных и творческих побед. Байрамның ясылында Рашид Тимрезов кеспілерінде бейік етімісілер тапқан оқтушыларға Қарашай Шеркеш Республикадың білім беруінің сыйлы құлқышысы, ем Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы оқтушысы деген атақлы белгілерді берді. Құтлау сөздерін Республикадың халқ еңінің етекшісі Александр Ивановты елғанларға айтты. Парламенттің разылық қатлары оқтушылықтың ветеранларына берділдер. Разрешите поблагодарить вас за ту работу, которую вы делаете. Пожелать вам мира в ваших домах, благополучия вашим семьям и уверен, что все возложенные на вас задачи будут с успехом выполнены. Сосы байрамда оқытушылар династияларын түзген адамдарға сыйлы сертификатлар берділер. Солардың ішінде Икон халқ ауылының Байысовлардың оқытушылық династиясы да бар. Фарида Сидахметова, Фатима Даурова, Али Бостанов, соңғы хабарлар. Адыхабл районда да оқытушыларды өрметлеу амаллама озды. 2023 ел оқытушыдың елі деп белгіленгенмен байланыста 10 еллардың бойында ясарқаға білім беріп келетаған адемлерге сый берділер. Тол хабар алдағы беруде. Маданият үйінде Россиядың гимнін бары илғанлар қосылып ерладылар. Сөйтіп Адыхабл районда өкімет басшымыздың бұйрығынан келісті оқытушыдың әм жолбастырушының елін аштылар. Иылғанлардың көбісі оқытушылар. Олардың арасында оқытушылық кеспі әйелде арқа-арқадан көшіп келетағанларды. Евгения Матакаева педагогикалық әрекетін 78-ші елда баслаған. Ойның айтуынша, өз кеспінге алалық арқалы оқушыларға дерісті сүйдіріп болады. Білім мұңды иығар дегенше, білім ол адемді адем ете таған. Яшауда икон йолларда шатаған икон көш, дейді оқытушы. Школда оқытаған заманда мен учительницам бек ярай таған едім аға. Сон үшін профессияды мен выбират еткемен, үйсөлігедері Адыхабльский школда құлық етемен. Балалар ару болсын деп, татымлы болсын деп, сол затларға балаларды үйретемен. Амалламадың барысында оқытушылар білімлендіру тармақтың министерство ем район администрациядың басшыларының атынан тиісілі мақтау сөзлерге сауғаларға тиісіленділер. Байрамды түрлі саз күплері көркілендірді. Рабят Кокова, Артур Мақцы, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Сосы темады бардырып, бізім корреспондент Фарида Сидахметова Икон халқ ауылында етімісілі әрекетлей таған Байысовлардың оқытушылар тұқымыман айқасты. Икон халқ ауылының орта мектебінде мына күндерде икон капиталық ремонт барады. Соның үшін балалардың номай кесегі Еркін халқ ауылының мектебінде оқиыдылар. Кішкентайлар болса, бұл вақытқа ауылдың ескі мектебінің меканына көшкенір. Бұл мекан әлі озған өмірдің 30-шы еларында салынған. Елбетті бүгінгі заманға келіспейді. Ама оқытушылар да, оқушылар да мұнда болғаларына бек сүйінеділер. Не десе, басылашыңыз класслардың балаларын күн сайын басқа ауылға оқуға тасыма бек қиын. Көплігін өкімет барғылардың иесі Лидия Хамзатовна Байысова бұл 75 ясына толды. Ем мектепте қолу өткені 55 ел болады. Сосы бауырмалы, ашық езілі, кен ерекілі әлемет қысқайықлы сау яшауын оқтушылыққа бағыслаған. Ама Байысовлардың оқтушылар династиясы оннан туыл, оның атақлы атасы, ұлы аталық қауғадың ветераны Хамзат Алиевич Рабадановтан басланған. Ақам Рабаданов Хамзат Алиевич жұғытада туған, сонда яшаған, мен бірмін. 1948 жылда туғанмын, сонда алқам яшаудан ерте кеткен. Яшаған яшауында көп затлар еткен ол. Директор школы болған, школ салдырған. Оннан соң военный комиссар болған, медеді құлық еткен. Оннан соң Салай Жүлкинский район опер уполномоченный болған, Салай Қыралдың несін неткен. Көп адам сөйді, оны таныдылар, біледілер. Рассалар тұқымды айтсам, сорайдылар, соңғыз ма деп. Көп қарашайман Дәрген ақам. Мен өзім ағам Ноғай, сол жүгіртада туғамын. Сон несін
жолын біз алып кеткеміз. 9-шы класстық, 8-шы класстық тұлған заманда мұннан педучилищеге біз түстік қызлар классымыздан. И барымызда сонда оқыдық 4 елді. Ондан соң Карачаевский институтқа түстім. Сонда оқыдық. Бұл школда мен құлығы темен 1967 жылдан бері. 55 жыл болды, 56 жыл барады. Көп бала оқытқамын, 14 выпуск кеткемін. Бар оқытқан балаларды танимын, білемін. Мен мен айқасарлар туған елларына шекім, нешеге шекім, қай ердегі кімде, қай яшау, көтіратты білемін, көтірісімді қарып тұрамын. Оқытушылық кеспісін Лидия Хамзатовнаның қызы, Ресей Федерациядың білім беруінің сыйлы әрекетшісі Мария Мрашидовна Кумрадова да сайлаған. Ол да анасындай болып, басаңыш классларды оқытады. Сөйлі оның қолында екінші класстың оқушылары. Природоведение дерісінде Мария Мрашидовна балаларға табиатты қайтып сақлау керек ақында хабарлайды. Балалар болса, оға икон ауасылықпан жауаплайдылар. Мария Мрашидовна тек оқытушы болып қалмай, ноғай тілді үйренуге де үлкен үлесін қосқан. Ол басаңыш класслар үшін шығарылған ноғай тіл оқу қолданмасының авторы болады. Мен кішкенен алып, анамнан біздің мектепке көп баратын бала заманымда, енді де өзім мектепке бармай тұрып, маға жарайтын еді оқытушылардың ете таңқылықлары. Мен орман бірге отырып, дептерлерін қарайтын еді балалардың. Анам үйге көп школдан алып, мектептен алып келетін еді, құлықтары анаммен бірге отырып, созатларды ететін еді. Солма көрім болған болар, өзімде бірінші оқытушым Любак Апаевна, ода бізге әрі жылы қарайтын еді, бізге школды сүйдірген, таң болып тұратын еді. 8-ші класстан соң сол затлар Травор үйрегінде мен Черкесск педучилищесіне оқыма түстім. Онда да бізде бек ару, зегенлі, ақылы оқытушыларымыз бар еді. Онда бізге школға сүйілді, бізге сіңдірді. Ауыр немізі бар, сөйлеуі балалар ноғай тілін көтермітіп бар жатырлар. Ноғай дерістерін өзім беремін, ноғай тілді, туған тілді. Орман көңілер етек болсақ, орыс тіліне көшіріп, предметлері көрсетіп, аңлағаннан соң сөйтіп етеміз. Сол бізім сөйлеп қиын бекінеміз. Ноғай тілді мақтықтар етір, өз жатырған балалар. Неше ел болады құлығы тетаныңыз бәріне? Мен құлығы тетаным 34 ел болады. Мына балалар менің 8-ші наборым ұжы. 8-ші набор оқытамыз. Сосы кішкенеке балалар түнеулерді СВО-да қызмет қылған бізім ердеслерімізге хатлар язғанлар. Көплері явапта алғанлар, ем әскершілік башылықтан разылық хатларға тиесілі болғанлар. Олардың ата-аналары болса, бірнеше кері бізім әскершілерге сауаплық ярдамды еуда қатнасқанлар, ем әлі де бұл істі бардырадылар. Фарида Сидахметова, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Черкес қаладың технологиялық колледждің тарих дерсілерінің оқытушы Пашагерейдің Ұларсен Карасов оқу отанда сыйы ем аврайы икон оқушылардың санында. Оның педагогикалық әрекеті 25 елға юқ заман. 5 елдің бойында Арсен Карасов тарих дерсілерінің ОГМ ЕГЭ бойынша эксперті болады. Соңғы 2 ел о комиссиядың басшысының орынбасары болған. Оқытушыдың кеспісі ең манерлік кеспілердің санында. Неге десе, оқытушы деген инсан әр адамның бақтысында икон орынды тұтады. Педагогтың ем еластырушыдың сұлыбынан, дерісті тереннен беріп білгеннен, оның адамшылық қасиетлерінен, оқушыдың келектегі яшауы, қыралымыздың келектегісі тар байланысылы. Сонан себеп, әр қайсымызда да білім берген ең сүйеклі оқытушыларымыз, насихатшыларымыз, еластырушыларымыз бар. Черкес қаладың технологиялық колледжінде өз құлығына бары күш қуатын, білімін салып сілейтаған педагоглар бар. Ама солардың арасында өз жоғары едаплығыман, юрыс тұрмысыман, кеспіге алалықтың белгісі болып әрекетлейтіған деп барысы Арсен Пашагереевич
Карасовты белгилейдилер. Эркиси Карашы Черкеш педагогикалык университетин бүтүргөндөн соң республикалык музейинде илми кылуучу болуп, соң Карашы Черкеш гуманитарлык тергөөлөр институтунда, Эркин Шахар аграр коллежинде тарыхтан окутуучу, соң Черкес каладын бир нече орто мектептеринде дерс берген, халкылар араб полиглот коллежде аракетлеген. Кайсы жерде силесе де Арсен Карасов окуучулардын ар кайсысын терен билимдер алууга туспарлайт. Мен өзүм Карасылардан, ата йортумуз Токтомуз. Менин анам окутуучу болгон эле, орус тили менен литературасы. Өзү кулга тийген Кызыл Юрт ауылда. Анан соң көшкөн заманда Үчкөкөн ауылда, Малакарашай районунда. Сонда кулукчу болуп, учитель болуп, эми завуч болуп, неше бир жыл кулук эткен. И со заманда карап, эми таада бир адам мен уже өзүм окуйтан заманда раскаман. Бізде мен окуйтаным областной национальный школа интернат город Черкесск. Сонда окуган заманда бир Алимет Бек Ару окутуучу бар эди бізде, Кубанов Арсен Хамзатович деп. О бізде история общества знания берет анады. И сонун тыңлап, козуда ямып, эсимде Саулай зат көретаным. Ситуп айтатаны да, ситуп аңлататаны да бізге. Со заманлада уже ақытын-ақытын өзім сорау болған заманда кім боляқпан, не етікпен. Со заманларда уже ақытын басыма кіретаны да оқытушы да. Арсен Паша Геревич, бірінші дерісіңіз есіңізде қалды ма? Қалай озған еді ол? Бірінші кере урокқа шыққан заманда икон классларга, 11-ші класска киргенем. И со заманларда бізде бар еді история народов Карачаева Черкесии деп. И со предметті да берет анам мен балаларга. И сөйтіп болды, біз басладық ноғайлардан ақынан сөйлесіп. Ну, басқа қырларды да қараған ек, қарашайлар, абазалар, шеркешілер, ноғайлар, қазақлар. И со заманда бір бала менен сұраған еді, а бізге затқа керектен ау деп. Вот сіз айтатаныңыз, историямыз, карта, большевиклер, царлар, кімді болсын, зат етіп біз соны алмамыз. Болған затларды білмеген адам, ертен бір жинде аңлалықты, о көрмейді зат болатаған. Сөйле біз қарасақ, біздің құралымыз, Саулай, государствомыз Россия и бір 100 жыл артқа қарасақ, со заманда да сөйтіп болған еді. Со заманда да қыралымыз қауғада болған еді, Первый мировой қауғада. Со заманда да адамдар бар еділер, айтатанлар, керегім со бізге. Зат етік біз, анда құру буржуйлар ақша алады. И зат болған, зат болған еді, соңынан біз білеміз. Революция, экреволюция, февральский буржуазный демократический, октябрьский социалистический революция. Ана соң гражданская война. Соңына оның ішінде қалған адамдарды сөйлеуге шегім саналайын еділәр. Арсен Карасовтың тұспарлығы, тынышлық қылығы, тевентелігі, ұсташа дерс беріп білуі өзіне ес еттірмей болмайды. Оның оқушылардың МС елдасыларының арасында басы икон. Сілеген елларының бойында ол юзлеген оқушыларына берк терен білімлер берген. Оқытушы өз ісінде әлігі заманға келісілі білімлендіру технологияларын қолланады. Дерісілері қызықлы болып өтеділер. Оның студентлері білімге ұмтыладылар, ашыладылар, яратушылық өнерлерін күшілендіреділер. Мы очень обрадовались его приходу в наш коллектив. Это высокопрофессиональный человек. Он настолько все исторические события объясняет интересно студентам, что история для ребят сейчас становится у нас самым любимым предметом. Он у нас хорошо рассказывает, анализирует сегодняшнюю ситуацию, потому что это сейчас очень необходимо
четкое понимание, ясное понимание нынешней ситуации. Ведет большую общественную работу. Он является членом Общественно-народного фронта Карачай-Черкесской республики. У нас в коллективе является председателем методической комиссии преподавателей общественных дисциплин. Арсен Пашакиревич бекахла адем, о, юзн предметн бекару алимет айтад, берет. О, айт басласа басында бар затта сақланад. Мында он студентлер и қорқадылар, ем сыйлайдылар, ем сүйеділер. 25 жылға жуық педагогикалық іс-әрекетінің бойында ол бір күнде сайлаған елінің дұрыслығына шекленмеген. Бұн көп еллардың озуыман сенімлік кепте мені мектепке келген бақтымға разы екенімді айтпаға боламан дейді Арсен Пашагереевич. Ол корым алғанды оқытушы. Карасов өзінде педагогтың, тәрбиелеушінің, психологтың игі сапатларын сыйстырады. Бала қайдай қытымлы қылықсыз болса да, о бала. Бала деген сөзді мұндеп икон буквалармен, икон сөзбен язбай керек, зат етпесе де о бала. Әм ақыртын сөйлесіп, аңлатып, бес кереді, он кереді сонауын айтып, аңлатып, со заманда бала аңлайды. Білім ол не зат деп юманды бітірер едіңіз? Білім о күш, білімсіз адам күшсіз адам. Білмеген адам аңламайды, зат етпей, қайтып етпей. Педагогикалық әрекетінде тапқан ерімшілері үшін Арсен Карасов бәленше сый үрметлерге, Карашай-Черкеш Республикадың парламентінің білімлендіру министерствадың сый грамоталарына, түрлі жоғары оқу отанлардың ректорларының мүсіреу хатларына тиісленген. 5 жылдың бойында Арсен Карасов тарих дәрістерінен ОГМ ЕГЭ бойынша эксперт болады. 2 жыл ол бұл комиссиядың басшысының орынбасары болған. Қайсы істі де адам деген инсан мақыл көріп, бет беріп әрекетлесе, юрек парахат табады, дейді Арсен Карасов. Рабет Кокова, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Түнәуінлерді Дагестан Республикасында ең игі ауыл оқытушы деген сынастың тамамларын белгіледілер. Сынасы 2 дережеде өтті, онда бас деп онлайн кепті, 57 оқытушы қатынасты. 2 дережеге 12 адем шықты. Олар өзлері танымаған балалармен дерсілер озғардылар. Тамамында ең игі ауыл оқытушы деген сынастың еңушісі болып Теректі мектеп ауылының Абдулхамид Жәнібековтың атын жүргізді таған мектептің оқытушысы Гүлнара Сұлтахановна Хазбулатова болды. Былтыр Гүлнара Ресей Федерациясының ең игі класс етекшісі деген форумында қатынасқан. Онда барғыры орынды алған. Сынасқалай өткен ақында Гүлнара Сұлтахановна бізге телефонман хабарлады. Кайекент районында, Первомайская ауылында, Багамаев атлы мектебінде ең игі ауыл оқытушысы деген республикалық сынас өтті. Ол сынас 2 дережеде озды. Бас деп 57 оқытушы қатынасты. Сон финалға тек 12 адам шықты. Сынастың бас мәнесі оқытушылардың ісіне ярдам ету. 2 күннің ішінде біз бәрі өнерімізді білім яқтан көрсеттік. Увыт айдың 14-інде сынастың ашылуы болды. 15-інде ашық дерсілер бердік. Мен орыс тілінен ат деген темасына бағысланған дерісті бердім. 16-сында мастер-класслар көрсеттік. Тамамында мен бірінші орынға шықтым. СВ-дағы ердеслерімізді демеулеу бойынша, яқшы үс, яны, түрлі адемлерді, мүлетлердің, кеспілердің, дінлердің адемлерін біріктірді. Бізікілер үшін деген көптің қозғалысыман Черкес қаласында сауаплық ярмалық өзді.
күннің салпыраған әлінеді қарамай, республикамыздың яшаушылары, қонақлары сауаплық ярмалық көлем болып елділер. Адемлерді мұнда йоқлық тұл, а СВД-ға ясларымызға өз ярдамын тидіру мұрат әкелді. Ярмалықта Қарашай Шеркеш республика халқыларының түрлі аслары, түрлі сауыт садақа алатлары, емек затлар мол еді. Ярмалықтан түскен ақша амаллары әскершілерге еллі киімлер, дарман, дәрілер, емек затлары алынып, еверлінейік. Мен нақызларман группадамын. Бізден кеткен ясларға поддержка болсын деп, бек күреседілер, мен де соғырнышлерінде сізің неңіз дүйроңызды көтеріп, чтоб сізге анда хоть бір елі дүйроңызды поддержат еткендей, соншын күресеміз бізде болсын. Бізден көп басқа нациялар, ноғайда, орыста, шеркеште, қарашайлар. Егіт болыңыз, біз сізді сағынамыз, сүйеміз, сақлаймыз сізді. Өзімде ұзақ ерде көп яшаман, ноғайлар біледілер, северде болсын басқа яқлардан. Өзің беттен бір хабар естісең, адамларыңды көрсең, знакомы ерлеріңді көрсең, жүрегің бек көтеріледі. Үйіңізге жиылыңыз тез арадан. Шешен Республикадың Грозный қаласында Керу Кавказдың федералық округының алдышылығы бойынша еркін күрестен сынаслар озды. Алдышылықта бірінші орынды Ноғай районынан яспелваныңыз Амаль Керейтов алды. Енді ербала Россиядың алдышылығында қатнаспаға хақы бар. Спортсменелердің тренерлері Эльдар Карасов ем Билял Матакаев. Алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру мен сізбен аманласамын. Яқшылықпен қалыңыз. Науруз айының 20-сында Қарашай Шеркеш Республикада бұлытлы күн. Шеркес қаласында кеше ауа 8 градус, күндіз 11-ге дейін белінеқ. Ноғай районда бұлытлы кеше ауа 8-ге дейін, күндіз 12 градус иылы.